Салам алейкум бауырым. Қалаға жету керек еді, ала кетесің бе? Кішкене тиыным жетпей тұр еді. Отыр, отыр бауырым. Кейде адамдар тұрады ғой өзі. Жолда алып кетесің ондай адамдарды қалдырмайсың. Кейде асығып тұрсаң да ақшасы жетпей қалады жолда. Тұрып қалады жастар көрінсе. Ондай кісілерден де жақсылық жасауға әрқашанда жақсылық жасап тұру керек қой. Жолда тұрған адамды қалдырмау керек. Шынында да мен де ақшам жетпей тұрған. Алып кеткеніңе рахмет. Иә, болады аға, ондай. Бұған асық атпаған бала ересек адамның кәдесіне жарай қалса, жүзі балбұл жанып, алабұртып, кеудесін мақтаныш сезімі кернеп кетеді. Бала бойындағы осынау құбылыс адамдықтың алғашқы шұғыласы секілді. Сол шұғыла уақыт өте келе көмескілене беретіні бар. Кейбір адамдар мүлдем сөндіріп алуы мүмкін. Бірақ әлдекімге пайдасы тигенін сезінген сәтте жүрек түкпірінде жатқан әлгі бір жарық қайтадан жылт етіп сөнуі мүмкін. Адамдық шұғыласы көзімізден көрініп, жүзімізден төгіліп, әрбір ісімізден білініп тұру үшін қайтпек керек. Жақсылық жасаудың жолы қандай? Армыстар ағайын, ұлттық арнаның қарекеті басталды. Әуелі хабарымызға тұздық болар, бас кейіпкеріміз жайлы тағы бір сюжет көріп алайық. Бұл бауырым Думан, сырым ініміз әрдайым көмектесіп тұрады. Рахмет ол жігітке. О, балақайлар, қалайсыңдар? Қалыңыз қалай? Жақсы. Қате қай жолға еді? Мына жерге қоя беріңіз. Мына жерге ма? Сіз қазіргі таңда қандай дәрігер, кім деген дәрігерге апарып жатырсыз? Дәрігерімнің атын білмеймін, бірақ осы больницада бар. Осы қаскелеңнің больницасы қалаға былай платныйға невропатолог, эпилептолог дегендерге апарып көрмедіңіз ба? Жоқ, оған күшім жетпейді. Бір сырым айтып шығар, неге больницаға барсам, неге барсам келіп, звондаймын сырым, осы жерге барамыз. Енді алдағы уақытта да бұл жігіт көмектесемін деп отыр. Қолдан келгенше қол ұшын береді сізге. Осы балдарыма қарасы отсын, Алла сендерге көпті өверсін. Құрметті студия қонақтары, мінекей көрдіңіздер. Осы бейне көріністің қос кейіпкері Сырым Сауытжан мен Біржан Оспанов қазір біздің студияға қонаққа келіп отыр. Сол кісілерді шақырайық. Келіңдер. Көрілетіндер жігіттер. Сау бастан. Алейкум салам. Көрілетіндер. Қашаннан бері осындай жақсылық жасау шарасына бет бұрдыңдар? Сырым, енді біраз уақыт болды. Негізі жаңағындай, Думан деген жігіт бар, сондай кішкене кемтар, жағдайлар нашар кісілерге біраз уақыт болды. Негізі Сырым өзі көмектесіп жүргенде. Жаңағындай звондайды, барып келеді, алып кетеді, қайыққа нетеді, соның бәрін Сырым өзі істеп жүрді. Сосын бізге айтатын, келіп біз достарға өстіп айтады, осындай кісілер бар еді, үстейім, мен көмектесем, осылай қолымнан келгенше жақсылық істейім деп. Сон жаңағы апайды айтты, алдында бізге келіп осындай деген кісі бар еді, қаскелеңде тұрады, екі баласы өстіп ауырады. Сон мен сұрадым, жолдасы бар ма ол кісінің? Жоқ, жолдасы тыстап кеткен, осындай деп жағдайын түсірді. Сон мен айттым, барып көрейік, қандай көмек керек, барайық, құры қолға барайық, ұят болар. Енді былайша айтқанда Сырымнан үлгі алып, бізде енді Алла бұйыртса өйтіп көмектесіп жатыр. Яғни бастамашы Сырым ғой. Бастамасын Сырым бастап жатыр. Қазір Сырым бастады, енді Аллаға бұйыртса балаларды қоштап енді көмектесеміз деп ниеттеніп жатыр. Қастарыңда тағы жігіттер бар ма? Бар, көмектесетін жігіттер бар. Қанша адамсыңдар сонда сендер? Біз өзіміз араласатын балалар ғой, 7-8 бала. Сыныптасыңдар ма? Сыныптас, кішкентайдан өскен доспыз бәріміз. Бір класстан бірге өскен балалар. Сен соларды қолдап отыр, көмектесеміз алдағы уақытта. Өткен жолы біздің бір осы қоғамдық көліктегі мәдениет жайлы хабарда жаңа мүмкіндігі шектеулі арбаға таңылған бір азамат біздің кейіпкеріміз болған. Біз Сырымды, Сырым сол жігітті алып келді. Біз Сырымды сол кезде таптық.
Осы секілді адамдар қанша адамға қазір қолғабыс қылып жүрсіздер сұрап? Енді мүгедек кісілер қазір өздері жағдайлары өмір сүру нелері кішкене қиындап қиыншылық көп көреді ғой. Ол кісілердің енді несіне қарап көмектескім келіп өстіп қол ұшымды бергім келіп тұрады да әрдайым. Енді ол кісілер енді өздері былай тағдырлас деп айтады ғой, бір бірлерін тағдырлас деп араласады, жаңағы WhatsApp бір группаларда отырады да. Солардың бәрін танимын енді. Сен қалай тауып алдың? 20 адамдай. Өткенде думанды қалай тауып алдың сен? Мен думанды осы жаз айынан бастап танимын. Өзім негізі мебельмен айналысамын, осы мебель жасап берген үйіне кухонный. Содан бері жақсы араласып, дос болып кеттік екеніміз. Сен сонда ол жиһаз жасауға шақырды сен, иә? Иә, жиһаз жасау. Басын ақылы түрде жасадың ба? Жоқ, мен жеңілдікпен жасап бердім ол кісіге. Жоқ, басында сен білмей бардың, ол басында білмей бардың. Шектеулі адам екен білмей бардың, иә? Иә, бір кісі жағдайын көрдің. Иә, жағдайын көріп, өстіп үйіне барып, сондай мүгедек екенін көріп, ол кісіге былай жасап беремін деген. Думан біздің хабарға келгенде сені досым деп таныстырды. Содан Думанды көшеде автобустар алмай кеткенде Сырымға хабарласып, Сырымды шақырып алып, Сырым жеткізетін жеріне жеткізіп тастайды екен. Жарты жылдың ішінде дос болып үлгердіңдер, иә? Иә. Дос болып қазір екеуміз бір жақын бауырдай болып араласып кеттік. Отбасылысың ба? Отбасым бар. Осындай тіршілік мынау кембағал жандарға көмектесу өзіңнің қызметіңе бір әсері бар ма? Мысалы қиындық тудырмай ма? Ешқандай қиындық тудырмайды. Жаңағы арасында уақыт тауып бір көмектесіп хабарласады, өздері звондайды. Өстіп осындай уақытта алдын ала айтып қойыңдар деп айтамын да ол жігіттерге. Бір күн бұрын айтып қойыңдар, бір жаққа баратын болсыңдар. Шұғыл болса бір 2 сағат бұрын, 1 сағат бұрын айтып хабарласыңдар. Уақыт тауып барып қайтамын, қызметтерінде боламын деп ол кісілерге. Алдын ала айтып қояды. Алдын ала айтып қояды, иә. Барар жеріне апарып тастайсың. Барар жеріне апарып тастаймын. Сонымен қатар жаңа байқап қалдық, азық-түлік беріп жатсың. Оның бәрі енді қазір сен секілді жігіттерге өз отбасын асыраса да рахмет айтамыз. Ал сен жаңа алдында қайдан тауып жатсыңдар қаражат? Ақылдасып, біз жаңа ол ана кісіге жаңа продукт апарғанда біз Сырым екеміз енді құр қол бармайық, мен просто барып ол кісінің қал жағдайын көрейін дедім да, қандай жерде тұрады, қандай үйде тұрады. Енді құр қолға барған ұят болар. Сол екеуміз ақылдасып, ақша шығарып, жаңағы продуктысын алдық та, соны апарып көрдік. Енді айтып отыр, алдағы уақытта да енді бәріне бірдей көмектесе алмасам да, мысалға сол кісіге кішкене қол ұшын беруге дайынмын. Сен сол отбасыны қамқорлыққа алуға өзің бекінесің? Иә, енді тек қатты көмектесемін деп те айта алмаймын. Енді қолымнан келгенше айына бір рет артылып жатса, қолым өзімнен артылып жатса, көмектесемін деп мен ол кісіге өзім уәде беріп қойдым да. Жақсы. Сырым жайлы жаңа Думанның әпкесінен бір сұхбат алған едік, соны көріп алайықшы. Думан бауырым, бірінші топтағы мүгедек. Думанның Сырымға деген ризашылығы өте күшті. Әрдайым жанында жарқырап жүреді, қуанады. Әпке, Сырым екеуміз анда бардық, Сырым екеуміз біраз жұмыстарды істедік, екеуміз бірге жұмыс істедік деп жас баладай қуанып, шаттанып жүреді. Мен өте ризамын. Осындай жандарға үлкен көмек көрсеткеннің өзі үлкен бір сауап. Үйге келеді, как өзіміздің бірге туған бауырымыздай, бір нанды бөліп жегендей дастархан басында да жақсы отырып, үйден өзі дәретіне де шығуға көмектесіп, кәдімгідей өз туған бауырындай көтеріп, коляскасына отырғызып, сыртқа алып шығып, машинасына отырғызып, коляскасын жинап, артына салып, бүкіл жағдайды жасап жүрген ондай жігіттерге мен өте қатты ризамын. Рахмет ол жігіттерге. Сырым, маған қызық болып тұр. Мұндай шешімге неліктен келдің? Қолғабыс қылу, жақсылық жасауға. Әркімнің қолынан келе беретін іс қой ол. Әркім істейм десе өзі уақыт табуға да болады да оған. Көмектесем десе қолдан келгенше көмектесуге болады. Мен бұрыннан өзім Ала күннен осындай мен? Ала күннен осындаймын, кішкентай кезімнен де. Ала күннен сондаймын? Анамның тәрбиесі деп, анамнан алған тәрбие деп ойлаймын енді.
Сонда бала күнде жа әлсізге қамқор. Қамқорлар. Иә, бала осы мектептен бастап осындай негізі сырым. Бұрыннан мен танығалы сырымды осындай. Сырымды көріп, сырымның шапағаты сіздерге жайылып, достарыңыздың бәрі солай болып келе жатыр ғой, иә? Қалай сіздерге айтсам екен, сырымға қарап түзеліп атыр да көбісі. Қой, бұлай істемейік, мына сырымды істегенді біз де істейік, сауап жинайық. Ал өзің осы жа қолғабыс қылдың ғой, сонда қандай сезімде болдың, қандай көңіл күйде болдың? Енді мен ана екі баланы көріп, мен енді оны сіздерге қазір айта алмаймын, қандай сезімде болған ана кісінің жағдайын көріп. Қайттан көмектескім келіп тұр да, шынымды айтсам сол кісілерге. Тағы барып көмектескім келеді. Мына жаңа Думан деген баланы көрсетіп отыр ғой, соны сырым бізге алып келеді балаларға. Үй жаққа алып келеді, біздің бұрындайға кәдімгі коляскасын артына салып, соны алып келеді үйге. Бізбен отырады, ойнайды, күледі, анекдот айтамыз, көңілін көтереміз жаңағы балаларын. Соны қайтып салып үйіне апарып тастайды. Біздің дос болып бәрің бірге қатар қабылдап араластырып айтады да, енді бұны жаңағыдай көп нете алмайды, көп шыға алмайды, иә, кішкене. Содан кейін бізге алып келеді жаңағыдай. Соның өзі мысалға былай қарап отырсам, ойнайды, күледі ана жерде жаңағы Думан, көңілі көтеріледі. Әпсәттер аға, мінекей көріп отырсыздар. Көрсе көз тоятын, істеген ісіне разы болатын жігіттер отыр. Жалпы осындай қамқорлық, және адамға жақсылық жасау мәдениеті түп негізі қайдан болуы мүмкін? Бұл жерде бірақ нәрсені айтуға болады. Бұл сонау атам заманнан бері жалғасып келе жатқан нағыз қазақтың отбасының тәрбиесінен тәлім алған ұрпақ қана қазіргідей мынау кейбір жастарымыз тасбауыр болып бара жатқанда бұлай азаматтық жасау, адамгершілік жасау ол көптің қолынан келе бермейді. Бұның түп тамыры отбасының тәрбиесінен келе жатқан. Бұл бір. Екіншіден, тәрбиеден бұрын мүмкін сырымның арғы ата-бабаларында осындай бір мейірбандық, айналасындағыларға деген қамқоршылық тәрбие қанмен жалғасып келе жатқан болуы әбден мүмкін. Солай болатынында шындық. Өйткені мен өз басым елді көп араладым. Мен де кезінде әкем қалық жауы болып кетіп, 10 жылға жазықсыздан жазықсыз, 3 жасымнан бастап 8 жыл төсек тартып жатқан адам. Ол кезде біз теңіздің ортасындағы бір алақандай аралшықта өмір сүреміз, кілең балықшылардың ауылы осы Арал теңізінің. Сонда көрші қолаңымыз бар. Мен енді мектеп жасына келгенден кейін бастауыш мектепті төсекте шалқамнан жатып бітірдім. 5-ші кластан бастап қоспалдаққа тұрдым. Менің мына бір аяғым жерге тимейтін тұғын. Сонда мен өзіміз қатарлы әке шешесі бар, тәрбие көрген талай көрші қолаң сол ауылдың балдарының осы сырым жасағандай жақсылығын көріп өскен адаммын. Мен әлге дейін олардың атын да ұмытқан жоқпын. Әлге дейін олардың ұрпақтарыменен елге барғанда міндеттірді іздеп барып, дүниеден өткендері болса басына дұға оқып, қолымды жайып, отбасына барып, сол ұрпақтарына әкесінің жасаған жақсылығы үшін соларға барып рахметімді айтып кетемін. Енді мен қазір 80-ге бір қадам қалып тұрған адаммын. Ал мен осы сырымды жақында осы өткен айда ма, осы айдың бас кезінде ма, бір хабардан. Осы біздің хабардан. Көріп қалдым. Сонда риза болып, кемпіріміз екеуміз көрмеген адамға сырттай батамызды бердік. Өйткені мен 5 бала, 16 немере, 6 шөбере өсіріп отқан адамбыз. Біздің жиған терген бар байлығымыз сол. Қарапайым тұрсақта әйтеуір соларды армандарына жеткізіп қолымыздан келген сөйтіп келе жатырмыз. Айналайын, өркендерің өссін.
мына істеп жүрген тірліктерің шын мәнінде үлкен азаматтық тірлік. Бұл қазақтың қашаннан көрші қолаңына ағайын туыс бірге туған бауырларын былай қойғанда көрші қолаңына ана жерде бір көрші ауылда пәленше деген бір жесір бар екен, жетім бар екен десе, соған қол ұшын беріп жүрген қазақтың үлкен үрдісін, ұлттық құндылығын дамыту арқылы сендер көпшілікке үлгі болып келатсыңдар замандастарға. Көп жасаңдар, өмір жастарға ұзақ болсын. Ақсақалдар аға, бүгін сіз бата беретін бірнеше адам бар, бірнеше кейіпкеріміз бар. Ол кісілер қазір мына студияның сыртында күтіп отыр. Соның біреуін қазір студияға шақырамыз, әуелі ол туралы сюжет көріп алайық. Арай менен Салтанат аналар үйінде тұрған қыздарды осы жаққа паналатып тұрғызды. Біреусін Арайдың баласы бар етін, Салтанаттың да баласы бар етін. Сен ойлаймын, Гаухар сияқты ешқандай ана, ешқандай әйел жоқ шығар деп, жанашыр деп үйіне әкеліп паналатып бар жақсылығын аяған жоқ Гаухарда. Бірінші Арай деген қыз келді, жұбайым алып келді осы үйде тұруға. Содан кейін Салтанат деген қыз осы бөлмеде тұрды. Негізі барлық бөлмеде тұрды, бірақ осы бөлмеде жатты ол. Барлық бөлме сол кісілердің есінде болды. Біз негізі жұмыс азанда кетеміз, кешке келеміз. Осы үй барлығы солардың қарамағында болды. Енді жұбайым аз жас жасаған жоқ, адам таниды, қыздар таниды, сөйлесті, не қылды. Қарсы болған жоқ. Сюжетті түсіндіңіздер ғой, иә? Бұл кісілер ешкімге ақшалай жаңдай көмек бермеген, ешқандай ешқай тасымаған, бірақ жаңа панасыз адамдарды үйіне тегін тұрғызған. Сол кісілерді қарсы алайық. Гаухар Жолмағанбет ханым келіп отыр. Келіңіз, Гаухар. Құрметіңіз. Гаухар ханым, жаңа сюжеттен шет жағасын көріп қалдық. Үйімізге екі келіншекті паналатыпсыз, иә? Олар кімдер еді? Олар тағдырдың жазуымен жаңағы алданып қалып ана үйінде. Аналар үйінде? Аналар үйінде тұрып, бұл жерде ана үйінде жаңағы бір жыл кейін алты ай ғана тұрғызып, содан кейін жіберетін болған. Олардың балалары бар ма еді? Балалары бар. Балалармен бірге сіздің үйде тұрды ма? Иә, балалармен тұрды. Қанша уақыт сіздің үйде тұрды? Дәл есімде жоқ, бірақ Арай былтыр 2017-нің наурыз айында, одан кейін тамыз айына дейін тұрды ғой деймін. Оларды қайдан тауып алдыңыз сіз? Мен Фейсбук әлеуметтік желісінде отырамын. Сол жерден сол көмек сұраған жазбаларын көріп қалдым да. Содан бірден хабарласып, өзім үйіме тұратын болсаң, үйім бар, сол жерде тұруыңа болады деп шақырдым. Тамақ бәрі өзіңіз мойныңызға көтердіңіз, иә? Олардың тағдыры қазір не болды? Ол келіншектер қайда? Арай Тараз қаласынан келген, өзі Тараз қаласының аналар үйінен келген болатын. Сол жақтан жұмыс тауып, тұратын жер тауып, баласымен сонда кетіп қалды. Кризистен өткеннен кейін өздері рахметін айтып кеткен. Өз өздеріне келіп алғаннан кейін рахметтерін. Екінші келді? Екінші Салтанат деген қыз болды. Ол 1990 айында келді, 2017-нің 1990 айында келіп, 2018-дің июль айына дейін тұрды үйде. Оның баласы келген кезде үш ағайлық болатын, кішкентай ғана бала болатын, алты ай тұрғызады екен да, аналар үйінен алты айдан кейін жібереді екен. Сол үш айлық баламен баратын жер жоқ, жа әкесі мен шешесі білмейді, жасырып отыр олардан. Сондықтан оны да сол Фейсбук әлеуметтік желісінен көріп қалдым, көмек сұраған бір адамдарын. Содан оны да өзім үйіме тұруға шақырдым. Қазір сол екі келіншектің біреуі сұхбат беріп еді, соны тыңдап алайықшы. Ұлымды босанып, баратын жерім болмай, қатты қиналған кезімде ана үйі мені қабылдап, бұл жерде бір жыл тұрып, бір жылдан кейін шығатын уақытымыз келгенде тағы да баратын жерім болмай, қыстың күні балам әлсіз ауыра беретін болып, сол кезде Гаухар ханым өзі көмектесетінін айтып, осын Тараз қаласынан мені Алматыға шақырды. Ол кісі, жұбайы екеуі жақсы қарсы алды. Өте қарапайым жақсы кісілер екен. Үйлеріне апарып, барлық жылы жұмсақтарын алдымызға қойып,
өте жақсы қарсы алды. Үйлерінде еркін жүрдім, емін еркін. Көп қиналамыз осында. Осында көмектескен апайлардың үмітін ақтайын. Осылай мені баламды жақсы болып кетсін, осылай баласын өсірсін деп қолдау көрсеткен рахмет айтам. Қазір енді адам баласына қазір сенім, бір-біріне қазір сенім деген кішкене азайып кетті ғой. Алдап кету, алаяқтық жасау. Сіз енді жаңағы бөтен танымайтын адамдарды үйіңізге алып келдіңіз. Екеуі де жап-жас келіншектер. Сіз бір күмәндану, олардан сақтану деген сезім болған жоқ па? Менде ондай сезім болмайды. Адам бір көргенде мен ешқандай адамнан күмәнданбаймын. Сенім деген адамдардың арасында болу. Сіз сендіңіз, ол екеуі сіздің сенімді ақтады, иә? Ал мұнан кейін мындай әрекет жасау ойыңызда болған жоқ па? Ойымда болғанда енді сондай байқап қалсам, иә, ойымда әлде тартынбайсыз. Әлде де тартынбаймын. Біздің студияда актриса Күнсұлу Тұрғынбекқызы келіп отыр. Не айтасыз, осындай жағдайда бір қазақтың тағдырдың жаңа бір талқысына түскен дейміз бе, бір аяғын шалыс басқан бір екі келіншегіне қазақтың тағы бір келіншегі қамқорлық танытып отыр. Жанарынан мейірім, жанынан шуақ есіп жүретін жандар аз емес. Жалпы қазақтың әкесінің қаны асыл, анасының сүті асыл дегендей. Мына сырымның да сыры белгілі болды. Мына келіп отырған замандасым, жаулықтының да сыры белгілі болды. Қуанып отырғаным енді бұрындары ол жария қылып жасалмайтын еді. Енді бұл ғибрат үшін жасалып отқан бағдарлама ғой. Сондықтан мына ел арасында да білсін, көрсін деген ниетпен жасап отырсыздар ғой. Мен бір екі ауыз айтқым келіп отырғаны, жақында менің де бір құрбым бар еді, Назым деген, хабарласты. Енді біреулер білет, біреулер білмейді. Балалар жаңағы жалғыз қалып қойған жалғызлықты баласы бар жаңағы. Енді қателік кімнің басында болмайды, түсірмейтін кім болмайды. Сондай бізде қате пікір бар, Алтайға дейін ғана ұстайды деген. Мына нөмір бірінші балалар үйінің жанында тура сондай жалғыз басты аналарға арналған мекеме жұмыс жасап жатыр. Ол жерге қай жақтан сол тура Жамбылдан келген бір келіншекке орын табуға сол жерге біз мүмкіншіліктер жасадық. Болды енді бастан өткеннен кейін. Енді ауыз екіге келіп орай келіп тұрған сіз айтып жатқаным ғой. Қыздар, келіншектер, осы бағдарламаны қарап отырған баршаңыз, құлақтарыңыз қалтын сырға. Ондай 3 жасқа дейін сіз аяғыңыздан тұрып жұмыс қызметіңізді жасап кеткенге шейін жасайтын мекемелер бар. Бір. Екіден сіздерге Алла сауаптан жазсын деп айтқым келеді. Жалпы жақсылық жасайтын адам жақсылық жасағанына айтудың өзін ұялып отырады. Мен мысалы мына балалардың бойынан сондай ұяңдықты көрдім. Мына ханымның да бойынан ұяңдық көрдім. Жалпы жақсылықты көп жасайтын ана қалтасы қампайғандардан гөрі осындай адамдардан жасасаң, ол оның мәртебесі биіктеу. Алла сауаптан жазсын. Өзің сияқты азаматтар бар кезде қазақтың қаны бұзылмайды қылындарым. Аман болыңдар. Жақсы айттыңыз, бізде негізі жақсылық жасаудан жарысу деген бір жақсы дүние бар. Бірақ сол көбісі жаңа рия болып кетеді. Жақсылықты мақтанбайық, көрсетпей-ақ жасай берейік, оң қолын берген сол қолын көрмей қалсын деген позициядамыз ғой. Бірақ біз бұл кісілерді таңдағанда сол қарапайым халық арасынан таңдадық. Әйтпесе бізде қалталы азаматтар көп, мыңдап, миллиондап беріп жатқан. Бар болып жасаған, бар, жоқ болып жасаған. Қайырымдылық акциялары түрлі бар. Біз қарапайым халық арасынан таңдадық. Бұл кісілердің студияға келмейім дегеніне де қоймадық, келтіріп отырмыз. Өте жақсы, өте ғибратты дүние. Біздің тағы бір кейіпкеріміз бар. Ол кейіпкер бір ауылдан келіп отыр. Ол ауылдың азаматтары өздері бір қор ашып қойыпты. Содан ақша жинайды. Әр жылғы туған жігіттер бар, жылмен бөледі ғой қазір. 10 мыңнан 20 мыңнан тастайды. Соны ауылда жаңағы жиын тойлар өткізеді. Содан кейін осы биылғы қыста қазір жағдайы жоқ адамдарға көмір түсіріп беріп жатыр екен. Сол ауылдың бір өкілі келіп отыр. Қарсы алайық. Ғабит Әлиасқаров. Қабеке келіңіз. Ал көрмейтіңіз. Сіздер Алматы облысы Жамбыл ауданына қарасты Ақтерек ауылынан, иә? Дәл осы. Осындай шаруа қай жылы басталды?
Бұл шаруа шындығына келген кезде осыдан бір 5 жыл бұрын Құрбан айт мейрамында басталды. Құрбан айт мейрамын халыққа бір ортаға жинау мәселесімен басталды. Өйткені құрбан шалмайтын біздің қазақ жоқ, әр мұсылман құрбандық шалады. Бірақ ортаға жинау мәселесіне келген кезде кішкене тосынқы болды. Сол мәселеде ортаға жинап, екі ірі қара малын сойып, соны халыққа тараттық. Мәселе содан басталды. Одан бері келесі жылы тағы да бізді қолдаушылар көбейді. Биыл осы 2018-дің құрбан айт мейрамында жастар алдын ала жиналып, алдын ала дайындалып, осымен тоқтамайық, құрбандық қана болмасын. Қазақта да бір сөз бар ғой, той жасасаң артынан садақа бер, әйтпесе жасаған тойың берекесі болмайды деп. Пайғамбар сосымның хадисі бар, әрбір нәрсенің жасырында бар, жариясы бар деп. Дегенмен бір істің бір ұйтқысы болады ғой, осы ауылдың жігіттерін ұйымдастырып жүрген кім? Бәрі қазір ол ауылдың жігіттерін жан жақта шығар, біреу Астанада, біреу Алматыда дегендей қызметте. Ауылдың жастар және әрине жан жақта, ауылда Темірлан деген ағамыз бар. Ол кісі ауыл азаматтарына үй салып беруден алдына жан салмаған десем болады. Өйткені ол кісі қазір 90-нан аса 100-ге жетіп алды салған үйлері. Сол кісіні желеу өте отырып, және де осы жердегі ауыл жастары бәріміз біріктік. Сол мәселеде әрине әрбір жылғылардан ортамызға бір-бір адамнан басшы сайладық. Сонда сіздер бір есеп шот аштыңыздар, соған жан жақтан ақша құйылды ма? Иә, бұл мәселеде де шындығында да қиыншылықтар болды. Кімнің атынан шот ашамыз, кімге сенеміз деген мәселе. Халық сене ме? Бұл мәселеде бір нәрседі ортаға қойдық, өйткені ауылдың имамына бәріміз сенеміз. Өйткені ол кісілер дін басқармасы, ол кісілер өтірік айтса, онда біздің басқа халықтың қандай болатын өзімізде ойласақ қиын болады. Сол себепте сол кісіге сеніп, сол кісінің атынан карточкасып, сол неге әрбір жылғыдан 10,000 теңгеден салайық деп ойладық басында. Бірақ ол біреуге жүк салғандай болып қалды. Енді біздер... Мынау сіздердің ауылдың имамы ғой, иә? Ауылдың имамы, иә. Жаңа байқап қалдық, анау бір ақша ұстатып тұр ма, көмір түсіріп жатыр ма ар жақта. Сіздер сонда қысқы отынмен қамтамасыз етіп жатсыздар ма, жағдайы жоқ? Біз енді әр мезгілге сондай бір нәрселер қойдық. Қазір қыс мезгілі болғаннан кейін сол құрбан айттан бері жиналған 221,000 ақша болыпты. Сол ақшаны шешіп алып 8 семьяға 20 көмір, 1 тонна көмірден және қалғандай ақшалай таратып бердік. Бұл енді басталған шаруа ары қарай жалғаса бере ме? Әрине. Мысалға күзде балаларына киім кешек керек, мектеп оқулығына ақша керек, сөмке керек дегендей. Әрине, ол өте жақсы. Бұл негізінде Ақтерек ауылының бір ғана ісі ғана. Бұның алдында мысалы айтып тұрмын ғой, Темірлан ағамыз бастап үйлер салды дедік. Одан кейінгі азаматтар ауылға жиналып стадион салды. Доп, балалар доп тепсін деп. Одан кейінгі шара мешіттің жанынан жаңағы ас беретін орын салдық. Сіздерде осындай жаңа көпке жақсылық жасау үрдісі бір қалыптасып қалды 4-5 жылда, иә? Қалыптасты, иә. Бұл игі істі бастамасы ары қарай Алланың жәрдемімен суды қайда бұрсаң сонда ағады дегендей, жолды қалай салсаң солай болады дегендей, иншалла солай болады. Яғни бір ғана адам емес, көп болып та жақсылық жасауға болады екен, иә? Дегенмен біздің келесі кейіпкеріміз, ол жаңа мен ұйытқысы туралы сұрадым ғой. Ол жаңағы ұйытқы деп айтсақ болады. Оның өзінің ештеңесі жоқ. Бірақ ол жаңағындай жағдайы жоқ адамды әлеуметтік желіден көріп қала ма, оны барып суретке түсіреді, сұхбат алады, әлеуметтік желіге сонымен елдің қаржысын соған жұмылдырады. Сол кейіпкеріміз туралы қазір сюжет көрейік. Қуаныш, қалайсын? Зионым. Мағжан қайда? Шай қойып жүрейік.
Қайсы маманды көрсетші бір? Ау. Әдем кен, жас кесті. Ал сенсің? Е. Мен өзім волонтермін. Балалар үйінде тәрбиеленгенмін. Балалар үйінде ата-анасы тастап кеткен балалар өседі. Сықты тәрбиеленеміз. Өзім сол жақсылыққа сенемін, және де өзім сол Эльмира атаның ізбасары болып келемін. Кішкентай кезіңізде анаңыз көрдіңіз ба? Анамды көрмедім. Ол кезде мен 2 айлық па, 3 айлық болдым. Маған адамдар көп сұрақ қояды. Сіз не үшін көмектесесіз, сізге қандай пайда бар деп. Білмеймін не үшін көмектесетінімді. Маған ешқандай пайда жоқ. Сіздің мамаңыз мен папаңыздың осындай суреттері бар ма? О, Мағжан. Мағжан. Қайдан келдің? Құдан келдім, бәлінсіздің. Бәлін саған неменеге бардың? Сөлді. Қай жерінді? Неге ол жерің ауырады? Біреу ұрды ма? Кім ұрды? Алданың төлесін. Алдам айтты, тамақтарын жеңдер. Қаз сабаққа кешіп қаласын, әйтпесе. Сол бұл кісілердің, бұл балалардың... Аналары. 8 жыл бұрын асылып қайтыс болған ғой. Елмира Ешниязова ханым біздің студия қонаққа келіп отыр. Қарсы алайық. Елмира ханым, келіңіз. Көрлетіңіз. Жаңағы соңғы көріністен бастайықшы. Бұл балалар кімде таратып айтыңызшы? Бұл балалар дәл қазір біздің ортамызда отыр. Кейіпкерлер қатарында. Міне, тұра қойыңдаршы орындарынан. Қуаныш, Мағжан, Ринат. Бүгін ертіп келдім, телевидениенің не екенін көрсін, қалықты, енді көп көре берсе жақсы болады, адам баласын. Сол үшін ертіп келдім. Бұл балалар, сіз қамқорлық қалғансыз ба сонда? Жоқ. Мен Инстаграмда отырғаным 2013 жылдан бастап сөз жерде отырмын. Басында Жанат Бақыттың парақшасында отыратын біз. Бүкіл Қазақстан әйелдері. Кейіннен Жанат Бақыт бизнесмен айналысып кетті де, ол кісінің уақыты болмай қалды ғой. Содан енді Жанат Бақтың парақшасына бәріміз бүйтіп комментарий жазып отырамыз ғой. Біреулермен ұрсамыз, біреулермен қырылысамыз, біреуге ақыл айтамыз, сөйтіп отыратымыз. Кейін ол қыздың уақыты болмағаннан кейін маған хат жазатын болды да, Эльмира тәте, сіз постоянно осы Жанат Бақтың парақшасына ақыл айтып отырасыз, бізге де маған да ақыл айтыңызшы, күйеуім ұрды, үйтті, бүйтті, не істеймін деп. Содан бір күні ойландым да, ол кезде ана Инстаграмда копировать дегенді білмейтінмін. Қағазға, жаңа қыздың хатын WhatsApp-тан қағазға көшірем, ручкамен, түнімен. Оны сосын бүйтіп терем бір саусақпен. Сөйтіп оқырман хаттарын шығарып жүрдім. Оқырман хаттары деген айдармен... Иә, сөйтіп шығарып жүрдім. Жазба жазсың. Сол, иә, сөйтіп, үш жылдың ішінде парақшамда адамдар көбейе бастады. Содан жаңағы біреу тағдырын айтады, сіз оны жариялайсыз. Иә. Біреу шығатты оған көмектесейін дейді, иә? Иә, ақыл айтамыз, сосын сондай бір күн, бұл 2016 жыл. Жылы бір келіншек жазды, Эльмира тәте, біздер Шымкенттен көшіп келіп едік, інім жаңағы не бар ғой, ойнайтын, игроман дей ма, не дейтін еді? Компьютерлік ойындар ғой. Иә, сондайға ойнап, біз бәлен миллионға ұшып кеттік, содан әкешім үйін сатып, ана адамдардың қарыздарын төлеп, қазір өзіміз қаңғып қалдық, біреудің бір сарайына келіп отырмыз, бізге көрпе, сондай нәрселер болса, сосын есік болса, сіз енді құрылысшысыз ғой, бізге стройкадан артық есік болса тауып беріңізші деді. Содан мен ана хатты алдым да, Инстаграмға шығардым, сосын енді қыздарым бар ғой. Ол кездерде мен айтатын, Эльмира, осы сенің парақшаң қазақ баяғына советский время болды ғой, Қазақстан әйелдер деген журнал. Сондай сияқты деп айтатын. Үлкен қыздар. Иә, кілең әйелдер отырамыз. Сосын жаздым ғой, қыздар осындай бір келіншек жас күйеуінен ажырасып кеткен, 2 баласы бар, папасы мен мамасы суық сарайда тұрады екен. Сол қызға былай не, үйде не бар, көрпе ма, жаңағы кілем ба, сондайдан көмектесейікші деп, сол 2016 жылы Астана қақаған қыс қой ол жақ деген октябрдің кезінде.
сөйтіп жазып едім. Гүлжазира Берікқызы бірінші хабарласты. Ол кісі де менің парақшамды оқиды да. Сонда Гүлжазира айтты, Эльмира тәте, қазір мен келем, Мегада кездесейік деді. Сосын қыздар Гүлжазира келейін деп атыр, Мегаға келіңдер деп. Сонымен тоқытері сізге көмектестіңіздер, иә? Иә, 5-6 әйел жиналдық. Біреуі күрпе әкелді, біреу бір деңге парадокты. Бәріміз ақша жинап, сөйтіп жаңағы келіншекке қолына бердік. Сол ең алғашқы асарымыз сол. Содан кейін қанша адамға көмектесті? Содан бері осы уақытқа шейін? Осы уақытқа шейін енді білмеймін, енді көп көмектестік, енді барлығы парақшамда жайнап тұр. Бүгін кеше қарасам 8000 публикация жасалыпты да. Сол 8000 публикацияның енді осы жылдар аралығында қаншама балаларға, жетім жесірлерге, мұқтаж отбасыларға көмектестік. Сіздің 93500 жазылушыңыз бар екен. Иә, сол өздері жазылады. Мен олар жазмаймын, ешқалай жазбаймын өздері. Сіз бір жақсылық жасауға бір ойламаған жерден кіріп кеттіңіз да? Ойламаған жерден Инстаграмның жұлдызына айналып кеттіңіз, иә? Иә, бірінші күн солай басталып кетті. Сіз өзіңіз мамандығыңыз құрылысшы. Не істейсіз? Малярмын. Кәдімгі мен мына жерде әдемі болып отырмын ғой. Ал жұмыста жүргенде мен кәдімгідей басында орамал, бұтында шалбар, қолымда резинный перчатки. Иә, қайдағы боянған. Жүресің, басыңнан бәшпайыңға шейін краска болып, шашаң болып. Солай жұмыс істеймін. Солай ақша табамын. Өзіңіздің әлеуметтік жағдай жайлы сұрасам. Өзімнің екі қызым бар, 90-91 жылғы. Үлкен қызым 28 жаста, тұрмыста. Екінші қызым 92 жылғы, ол қыз актриса. Сол күйеуім қайтыс болды. Сол Инстаграмның арқасы ғой, енді қаншама халыққа, халықтың ішіндегі мұқтаж жандарға қаншама көмек көрсетілді. Сырымға қойған сауалды сізге қойын. Жалпы осы жақсылық жасағаннан кейінгі көңіл күйіңіз қандай болады? Керемет. Кеудемді керіп демаламын, ұйықтаймын осылай. Рахаттанасыз. Рахаттанамын. Бек қолымды көтеріп ұйықтаймын. Инстаграмға бекер кірмеппін деп. Иә. Биыл Медет пен Меруерт деген екі бала, ата-анасы авариядан қайтыс болған. Сол балаларға биыл мен өзімнің реквизит счетыма, банковский счетыма ақша жинап, Инстаграмдағы чисті өзімнің оқырмандарымнан сөйтіп Тараздан 5 050 000 теңгеге керемет жер үй сатып алдық. 10 сотық жерімен, времянкасымен. Одан кейін Нұрали деген бала, мүмкін естіген шығарсыздар, Шеманайхада тұрған 10 жасар бала, мектептегі өзіне 2 жас үлкен балалар ақша требует етеді ғой. Үлкендер кішкентайлардан ақша алады ғой. Сондай жаңағы Нұралиге 3000 теңге әкеле қоймадың деп үстіне бензин құйып жіберіп өртеп жіберген. Бала 80% түгелдей өртеніп кеткен. Өлет деген бала ғой, бірақ енді анасының ақ жүрегінің, тілегінің, ниетінің арқасында жаңағы бала тірі қалды. 11 рет операция жасалды. Сол балаға көмектесеміз, операцияға ақша жинаймыз деп енді соцсетке шығардық қой. В общем, жаз бойы шулаттық бір ай. Соны шулатып жүрген кезде бала жаңағы денсаулық министрлігінің көзіне түсіп қалды да, сонымен баланы тегін емдейтін болды. А біз бұл моментте уже бәленбай миллион жинап тастаған едік, 6 миллион теңге менің оқырмандарым. Жаңа балаға, иә. Сосын не істейміз? Мен айтым, әй, баланың шағы, бұлар квартирант болып жүр ғой енді. Баланың нәсібі. Иә, баланың нәсібі, ол осы баланың несібесі, осы баланың атына түседі, осы балаға арналып салынған ақша. Оны басқа біреуге беруге болмайды дейді. Болмайды. Болмайды. Шариғатта да болмайды. Давайте осы ақшаға үй алайық дедім да. Сөйтіп ол балаға да осы Алматы облысынан 5 бөлмелі үй алдық. 10 сотық жермен. Тамаша. Одан енді мынау Қуаныш пен Маржан деген баламыз осы жақында 3 октябрь күні өйстіп комментарийлерді оқисың ғой, кімнен жазды деп. Біреу жамандады ма деп, бірінші негативтерді оқып отырасың. Жамандайтын да бар ма сіздерге осындай істі? Алаяқ шығарсың, сен неге өзің шотың ақша жинайсың дегендер болады. Кел тексер мені деймін да. Сосын комментарийлерді оқып отырсам, Қуаныш маған хат жазыпты. Эльмира әпке, біздің мамамыз қайтыс болып кеткен, сіз балаларға көмектесіп жүресіз ғой, үй алып бересіз ғой, біздің де үйіміз жоқ,
әкем құрылыста істейді, постоянно лақтырып кетеді деп жазған. Хорошо, поняли. Лақтырып кетеді деп жазғанда, әкесі құрылыста істейді, жұмыс. Әкесін лақтырып кетеді ғой. Енді жұмыста, стройкада, иә, шабашник болған екен, солай. Ол біздің жұмыста ондайлар болады. Сосын әкем строитель деп тұрған екен, жаны машып кетті да. Білем ғой, стройкада қандай адамдар қалай жұмыс істейтінін. Сосын маған WhatsApp-қа шықшы дедім. Сосын WhatsApp-қа шықты. Суретіңді жіберші түріңді дедім да. Мен сенбейсің ғой, кім жазып отыр, не деп. WhatsApp-қа жіберді, суретін жіберді. Өзім звандадым. А, кішкентай бала екен ғой деп. Звандап, әне Қуанышпен өзім сөйлестім. Маман қайда, папаң қайда, қалай, қай жақтан, не болды? Неге бүйтіп жүрсіңдер? Папаң неге ондай арақ іше ма? Деп сөйтіп барлығын сұрап келдім де, сол күні алдымда парақшама. А, сосын айтты, қазір жейтін тамақтарың бар ма деп едім, жоқ деді. Не жедіңдер деп едім, бүгін көрші апа сорпа берді деді, соңынан мен жеп алдық деді. Ана жерде енді өзімді ұстай алмай қалдым. Сосын алдымда тез екі баланың суретін бетіне жазында, қарындары аш балалар дедім де, пост шығарып жібердім де, Алматыда тұратындар, мен ол кезде өзім Атырауда командировкада жүргем. Алматылық достар, тез қазір осы екі баланың үйлерінде не бар? Рожки ма, макарон ба, білмеймін, нан, май, варенье, соленье не бар? Соны пакетке салып алыңдар да, апарыңдаршы, Яссауи 184-ші үйде тұрады деп жаздым. Екі сағат болған жоқ, үйіп тастады ол. Алматылықтар. Сіздің армияңыз мұқты екен. Сіздің бір ауыз сөзіңіз. Ана, продукты толып кетті, қоятын жер жоқ, әкелмесінші деді ғой. Оп, сөйтіп, екі бала сол күні рахаттанып, қарындары тойды. Содан 21 күні мен таңертең түстім Алматыға, Атыраудан келдім де, сразу сол күні кешке үйлеріне барып, суретке түсіп, видеоға түсіріп, осылай да осылай, ал қалқым, на балаларға үй әперейік, баспаналы қылайық. Бұл балалар бүйтіп жүруге тиісті емес. Өйткені балалар өте салмақты, сабырлы, сабақтарын жақсы оқиды. Әкелері де ішпейді, шекпейді. Өте тек қана жетіспеушілікті үш баласы бар. Ұялып бердіңіз бе? Иә, қазіргі таңда, дәл қазіргі таңда мен түнде ғана отчет жаздым. 4.030.000 теңге жиналып тұр. Біз енді, мен енді волонтерлармен бәрімен Шымкентпен хабарласып отырмын. Қыздар үй іздеп жатыр, бірақ үйлердің барлығы 5.5 миллион, жаңа бір үйді таптық, 5.600.000 дейді. Шымкенттен алыңызшы деді, өйткені Шымкент жылы үйден Шымкент түсін. Сізді Шымкенттен алыңыз керек. Негізі программаға келгенде мақсатым осы балаларға асарлатуға, менің асарыма атсалсаңыздар екен деп келген. Енді осы хабарды көргеннен кейін жаңа сіздің айтып кеттім ғой, қаншада жазылушыңыз бар. Бүйтіп не болатынымыз ғой енді, бірақ 4 миллионға әрең жеттік та. Сіздің армияның сапына қосылатын келіншектер көбейеді деген сенімде. Сол үшін келдім мен, айтсаңдар, мақтанайын деп келген жоқ. Бұл сіздің әрекеті жаңа көпті көрсе көл дейді ғой. Бұл сіз өзі ештеңе жоқ, бірақ соны ұйымдастыра білді. Бесеуінің де жүзінен сондай бір керемет, аз да болса, бір тырнақтай болса да адамдарға, жоқ жетім адамдарға көмектескендеріне жүздері нұрланып, осы бір өздерінің бірге туған бауырларына жақсылық жасағандай болып қуанып отыр. Бұл бауырмашылықтың қазақта қашаннан, ата-бабамыздан қалыптасқан бауырмашылықтың үлкен белгісі. Айналайындар, барлықтарыңызға да айтарым. Қазақ бекер айтпайды ғой, батаменен ерге көрер деп. Бүгін қайтпаса осы еңбектеріңіз, ертең мына кішкентай балапандардан, немесе жаңа жасыл жасаған адамдарыңыздың ұрпақтарынан сіздердің балдарыңызға айтады ол. Сіздердің ұрпақтарыңызға айтады. Амин. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين бірінші әлбетте Алла тағала Құран кәрімде айтады кімдегім тозаңның түйіріндей жақсылық жасаса ол оның сияпатын қарымын міндетті түрде алады дейді иншалла ол кісінің сауабы рәсуа болмайды екінші пайғамбарымыз салсам айтады адамдардың ең жақсысы ең қадірлісі ең абзалы
өзгеге пайдасы деген адам дейді. Яғни пайғамбарымыз жақсы адамды өзгеге пайдасы деген адам деп меңзеп отыр. Тағы бір хадисінде пайғамбарымыз бір күн отқан кезде бір сахаба келіп, «Я Расулалла, мінетін көлігім жоқ болып тұр, маған бір көлік бересіз ба?» дейді. Сонда пайғамбарымыз саусамда білесіз, өзі пайғамбар болғанымен қарапайым кедейлікті таңдаған пайғамбар. Бір хадисінде де, егер мен байлықты таңдасам, Алла Тағала маған жер бетінде бүкіл тау-тасты алтын қылып жаратып беретін еді, бірақ мен құл пайғамбар болуды таңдадым деген екен. Менде беретін ештеңке жоқ деген кезде естіп тұрған сахаба айтты, «Я Расулалла, мен оған ол көлікті кім беретіндігін білемін» дейді. Сонда пайғамбарымыз ол сахабаға қарап былай деп айтады, «Кімдегім бір жақсылық жасауға себепкер болса, мұрындық болса, ол жақсылықты өзі жасағандай сауап алады» дейді. Яғни қарап тұрсаңыздар, осы жерде жасап отқан жақсылықтар біреуді себепкер болып, мұрындық болып жасап отыр, соны өзінің қалтасынан шығарып өзі бергендей сауапқа кенеледі екен сол кісі. Сондықтан да бұл жалпы жақсылық жасаудың, сауап жасаудың, Алла ризалығын табу, бұл негізінде жанның, рухтың, жүректің ләззаты. Сондықтан да бұл жасаған жақсылық, бұл өте бір тамаша, керемет, Алланың риза болатын ісі. Сол үшін де біз осындай кісілер болса, шамамыз жеткенше атсалысып көмектесуіміз керек. Тіпті шамамыз жетпей жатқан күннің өзінде жоқ деген кезде кедергі болмауымыз керек. Бұның өзі пайда болады. Сондықтан да әрбір адамның қолынан жақсылық жасау келеді. Өйткені жақсылық жасау үшін бай болудың, ақылды болудың, атақты болудың, мансапты болудың ешқандай қажеті жоқ. Ниет. Егер кімнің ниеті түз болатын болса, Алла Тағала оны жақсылыққа, жетістікке жеткізеді. Мына кісілердің мысалы соны дәлелдеп отыр сіздің айтқаныңыз, иә? Мына дінде рия деген мәселе бар. Көпшілік рия болудан қорқады, жариялаудан қорқады, бірақ кейбіреулер соны біреуге бір дорба азық түлік берсе де соны телеарнаны шақырып көрсеткісі келіп жататындар бар, иә? Болатбек, жалпы осы жайлы сен көзқарасың қандай? Сол дұрыс па? Қапез деген ақын әнші атамыз өткен, 25-те қайтайын бала болдым, қыдырып 35-те дала қондым. Одан кейін қарындасы арыған соң бір өзім алып үйге пана болдым дейді. Жалғыз адам өзінің өнерінің арқасында бүкіл ауылды асыраған. Кешегі балуан шолақтың да бәйгін ұтып алған кезде бүкіл туыс-туғанына кем-кетіктерге таратып жіберген тарихтан талай оқығанбыз. Сол секілді біздің қазақтың қанында бұрыннан бар дүние. Ал енді сіздің сұрағыңызға келетін болсақ, дәл қазіргі заманда біреуге көрсетіп беру, бұл басқаларды соған ынталандыру мақсатында жасалып жатса, оған құбағып. Егер біз жасаған жақсылығымызды ел жұрт көрсін, мені мақтасын, маған деген көзқарас түзелсін деп ел жұрттың алдында айтқан кезде мақтану үшін жасайтын болса, ол рия болады, көзбояушылық болады. Ал жасаған ісі шын ықыласпен жасап, бірақ ниеті Алла ризалығы болса, сонымен қатар ол осы жасаған ісіме басқалар атсалысын, көмектессін, басқаларға үлгі болайын деген мақсатта көрсететін болса, бұны арнайы шариғатта айтады, жария садақа деп айтады. Яғни өзгелерге үлгі болу үшін, өзгелерге де түрткі болу үшін, өзгелер де қарап, мен неге бұндай жасқамасқа, бұндай жақсылыққа мен неге істемеске деп, оны да түртпектеу мақсатында жасайтын болса, ол рия болмайды. Бірінші, Алланың разылығы үшін жасалынып жатыр, иә, бұл істің барлығы. Екіншіден, бір жетім бала болса да, жақсы өмір сүрсін, олардың болашақтары жарқын болсын, ештеңеден тарықпасын деген мақсатта мен осы істі бастадым, енді аяқтай артқа шегіне. Осындай жақсылық жасайсыздар, соның өтеуін күтесіздер ме? Өтеуін мен өзімнің немерелерімнен күтемін. Бұның барлығы ертең менің ұрпақтарыма келеді. Лайым солай болсын. Көне Гректің Диоген деген данышпаны көшеде жүреді екен, шамшырақ ұстап алып. Әй ғұлама, не істеп жүрсің десе, адам іздеп жүрмін дейді екен. Біздің хабарда сол адам іздеу, оның ішіндегі жақсы адамды іздеу. Бүгін біз сол қоғамымыздың әр саласында жүрген, жақсылық жасауға ұмтылып жүрген жақсы адамдарды көрсеттік қой деген ойдамын. Құрметті ағайын, қарекет қылайық, жақсылық жасаудан жалықпайық.